кетсем де, мен саған сәлемін. Күліп өткен де, өзім мен танимын. Ана, осы үш қана әріптен құралған сөзге. Барлық әлем, барлық пәк сезім, бақыт пен махаббат, тіпті бүкіл жаһан сыйып кетті. Тамыры тереңге жайған бәйтерек дейді, біз бәрімізге сая бола білген, бар мейірімін, бар жақсылығын күн шуағын шашқандай бере білген, қай кезде болмасын қол ұшын созуға даяр болған анамыздың дәл қазір қасымызда аман есен жүргеніне шүкіршілік етейік. Әр күнімізді алғысымызды шексіз білдіріп, қадірлей білейік жамал. Ұрпақ тәрбиесі ұстазға байланысты. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің дегендей, өнегелі ұстаздан қашанда жақсы шәкірт шығары сөзсіз. Ұстаз, ұлағатты есім, шәкірттен білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беруде ұстаздан еңбек зор. Сондықтан да олар әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Дорогой учитель, от чистого сердца хочу сказать большое спасибо за ваш бесценный труд и верные старания, за ваше доброе слово и искренность души, за вашу упорную борьбу с дремучим лесом незнаний и за ваш оптимизм. Вы помогаете не только узнавать что-то новое и важное, вы вселяете крепкую веру и светлую надежду. Вы всегда можете дать верный совет и поддержать добрым словом. Желаю вам долгих лет, успешной деятельности, благополучия в жизни и прочного здоровья. Thank you very much for your heartfelt gratitude and appreciation for every day you spent. We thank you not only for the French, but every day that you spent at school. We are honored to thank you. From the heart, I congratulate you on the day of